Тел ақпараттары. Чикагода 350 мың бала үшін мектептерде қоңырау соғылмады. Өйткені мұғалімдер шеруге шықты. Манифестацияға шыққан ұстаздардың саны 26 мыңға жетіп отыр. Олар жаңа ұжымдық еңбек келісім шартына наразы. Бұл ережеге сәйкес мұғалімдердің жалақысы оқушылардың үлгерімі нашар болса төмендеп кетуі мүмкін. Сонымен қатар оқытушылар еңбекақыны 19%-ға көтеруді талап етіп отыр. Ал Чикаго әкімшілігі оны тек 3%-ға жоғарылатуға келіскен. Олардың қазіргі жылдық табысы орта есеппен 70 мың доллар. Ұстаздар ереуілі бұған дейін 1987 жылы болған екен.